Экологиялық тәрбие тал бесіктен басталуы керек. Табиғатты аялау, су мен энергияны үнемдеу сияқты қарапайым қағидаттарды өскелең ұрпақ бойына сіңіру уақыт талабы. Елордада өткен эко-мәдениетті қалыптастыру тақырыбындағы бас қосуда табиғат жанашырлары осы мәселе төңірегінде ой өрбітті. Экологтар мектеп бағдарламасын жетілдіріп, жалпылама ақпараттан гөрі экология тақырыбында қосымша мағлұматтарды ұлғайтуды ұсынды. Бұл табиғатта болып жатқан қазіргі өзгерістерге баға беріп, жастардың оған көзқарасын қалыптастыруға көмек береді, дейді қатысушылар. Аралды құтқарып қалу дегендей, қосымша мына қызыл кітапқа кірген жануарлар бар, соларды құтқарып қалу дегенде осындай жобаларды арнайы асырып жүрген азаматтарымыз бар. Тәуелсіз ұрпақтар деген жоба бар. Дарын деген жобалар бар. Қосымша осы жылы жаңадан қосылған жас кеңес деген жобалар бар. Солардың ішінде экологиялық тұрғыда белсенді азаматтар қолдау көрсету үшін арнайы сый-сый апаттар бар. Это самый первый главный вопрос, который необходим. Біріншіден, шикізаттық экономикадан жаңғыртылатын энергия көздеріне біртіндеп өту Қазақстанның инфрақұрылымдық дамуына қажет қадам. Екінші мәселе қайта өңдеу. Жылына 5 миллион тонна қалдық шығады. Оның 3 миллион тоннасын қайта өңдеуге болады. Бұл да экономиканың дамуына үлес қоса алатын әлеуеті жоғары бағыт. Үшіншіден, біздің білім ордаларында экологиялық сауаттылықты арттыруға инфрақұрылым жетпейді. Мысалы, мектептерде күн панельдерінің модулін немесе шағын жылыжайларды орналастыруға болар еді. Осының бәрі экожүйеге жағымды әсер ететін факторлар.